өзгеретін заман емес, адам. Сондықтан уақытты кінәлауға болмайды. Барлығы өз қолыңызда. Құқықтық сауатыңыз жоғары болса, өмірде жеңілмейсіз. Армысыз ағайын, кенеуі кепкен тұрмыстық мәселелер біздің назарда. Алдымен аңдатпа. Екпе салдыруға қарсы адамдардың қарасы көбейді. Тұмаудың асқынулары өте көп. Азық түлік бағасы аспандап кетті. Елдалдар олардан арзанға сатып алады, ал бізге үстінен үстеме қосып сатады. Астаналық тұрғын автобустан түсіп жатып, аяқ қолын сындырған. Қолымды неге есікке бүйтіп қалып қойды, и автобус жүріп кетті, есікті жабылды резко. Биыл 11500 азамат екпе жасатудан бас тартқан. Бұл сан былтырғымен салыстырғанда 35%-ке көп. Әсіресе Ақтөбе, Атырау, Батыс Қазақстан және оңтүстік Қазақстан облыстарының тұрғындары қарсылық білдіруде. Мұның салдары ауру сырқаудың артуына алып келеді деп отыр аққалаттылар. Оған дәйек болар деректері де бар. Себеп пен салдарды саралаған тілшіміз тізгін ұстайды. Қараша мен желтоқсан айларында адамдардың дені тұмаумен жаппай ауыра бастайды. Сол себепті дәрігерлердің ерте қамданатыны белгілі. Биылғы жылы ел бойынша тұмауға қарсы екпе егу науқаны қазанның 2-ші күні басталды. Осы аралықта Астана қаласындағы нөмір 13-ші емханада 130-дан астам адам вакцинация жасатыпты. Тұмаудың асқынулары өте көп. Және де вакцина салған кезде ол асқынулардың бәрін алдын алады. Сондықтан тегін болып жатқандықтан, және де ол көптеген тұмаудың асқынуын алдын алатындықтан егіліп жатыр. Тұмауға қарсы екпені нөмір 13-ші қалалық емхананың медициналық қызметкері Манат Тұрлыбекова алды. Ақ халатты Абзал Жан осымен 3-ші жыл қатарынан үздіксіз вакцинация жасатуда. Айтуынша, екпе ектірсең аурудан ада боласың. Жылда аламын, иә. Өйткені жылда алғанда мен ауырмаймын онша көп. Балаларыма да саламын. Балаларым мүлдем ауырмайды. Мамандардың мәлімдеуінше, бүгінде қазақстандықтардың 20%-інде тұмауға қарсы иммунитет жоқ. Оның үстіне кей тұрғындар екпе егуден бас тартып жатыр. Олардың саны 11,5 мыңнан асады. Дәрігерлер болса дабыл қағуда. Ақ халатты Абзал Жандар биыл вирустың 3 түрі таралады деген болжамды тілге тиек етіп отыр. Соңғы жылдары вакцина алудан бас тартатындар мәселесі өте өзекті болып отыр. Олардың 41% діни наным сенімдерге байланысты екпе салдырудан бас тартады. 7%-дан астамы препараттың сапасына күмәнмен қарайтындар. Ал 4%-ға жуық тұрғындар бақ беттерінде жарияланған теріс материалдардың ықпалынан вакцина алудан бас тартып отыр. Ауырып еміздегенше ауырмайтын жол іздем. Бұндай қағиданы ұстанған еліміздің бас санитары Жандарбек Бекшин мен денсаулық сақтау вице-министрі Алексей Цой алғашқылардың бірі болып екпе жасатқан. Олар вакцинацияға үзілді-кесілді қарсы болғандарға үлгі көрсетіп, импорттық препараттың жанға дауа боларын дәлелдеуде. Амбулаторного больного гриппом. Министрлік тұмау жұқтырған бір науқасты емдеу үшін қыруар қаржы жұмсайды. Бір адамның амбулаториялық ем алуына 20 мың теңге бөлінеді. Ал стационарлық ем қабылдайтындар үшін 150 мың теңгеге дейін шығындалады. Сондықтан дер кезінде аурудың алдын алуға кеңес беремін. Қазір таңда ресейлік Гриппол препаратының 1,5 миллионнан астам дозасы сатып алынған. Ол үшін ел қазынасынан 1 миллиард 200 миллион теңге бөлінді. Елордалық дәрігерлер болса, аталмыш дәрінің 14760 дозасын сатып алған, 58826-ын тағы алу көзделуде. Жалпы астаналықтар вакцинация науқанына белсенді түрде қатысуда. Бізге жақсы әсер береді, температура ештеңе бермейді. Кейде алатын. Мен өзім алған емеспін. Зиян көргенім жоқ. Тағы бір айта кететін жайт. Бүгінде ақылы түрде де екпе жасатуға болады. Оның құны 2200 бен 3,5 мың теңгенің маңайында. Екпе еріккеннің ермегі емес. Вакцинациялау маусымында жұртшылықтың көбі діни көзқарасқа байланысты. Бұл науқанға қатыспайды. Бірақ ертеңгі қысы қытымыр аязда тұмаулатып үйде жатып қалуыңыз ғажап емес. Сол себепті денсаулықтың зор байлығы екендігін қаперде ұстаңыз. Қоғам да тірі ағза іспетті. Егер оның қандай да бір бөлігі өз міндетін дұрыс атқармаса, онда ол ағзаның дамуы тежеледі. Мәселен, қарапайым қоғамдық көліктің өзі қоғам үшін қауіпті болмауы керек. Өкінішке орай қауіпті.
Бұған Әлия Қадырова есімді апамыздың басынан өткен оқиға дәлелі болады. Ол нөмірі 48-ші бағыттағы автобустан түсіп жатқанда жүргізуші қарамай жүріп кетіпті. Апамыздың аяқ қолы сынған. Қазір төсекке танулы. 42-тің 21-і Әлия Қадырованың есінде ұзаққа дейін сақталмақ, өйткені емханадан үйіне қайтып бара жатқан қала тұрғыны сол күні үйіне ақыры жетпеді. Элеваторный остановкаға түсіп түйінде баққанда бір бітті бала нолевой классқа баратын. Сол алдымнан келіп қалды. Соны мінгіздім де, енді түйінде баққанда қолымды неге есікке бүйтіп қалып қойды. И автобус жүріп кетті, есікті жабылды резко. И аяғым жерге тиген жоқ. Қатыға бүйтіп аяғымды шағын өтетуге, есікке келгенде өлеттені. Хорошо, что алдымда бір келіншек мен ұстап алдым. Жол үстінде жүйткіп жүрген автобус жүргізушісі жанталасып жұрттың түскенін күтпей жүріп кетті дейді жәбірленуші. Айтуынша, тіпті аяғының ұшын жерге тигізіп үлгірмеген. Салдарынан, сырқатымнан енді сауықтым деп жүрген жан сау басына тағы да сақина тілеп алады. Пациентка Кадырова 21 числа. Науқас Кадырова біздің ауруханаға білек сүйегінің жабық, шынтақ сүйегінің ашық сынуы диагнозмен келіп түсті. Бұл жарақатты ол жол көлік оқиғасы кезінде алған. Бірден тексерістен өткізіп, операция жасадық. Қазір науқастың жағдайы бір қалыпты. Әлия Қадырованың жарақат алуына себепкер болған Астана қаласындағы нөмірі 48-ші бағыттағы автобус жүргізушісі. Қоғамдық көлік жолаушылар тасымалымен айналысатын Астана ЛРТ компаниясына тиесілі. Қазір мұнда кінәлілер жауапқа тартыла бастапты. Қазіргі таңда нөмір 7-ші автобус паркінің жүргізушісі ажы жұмыстан шеттетілді. Бұған қатысты барлық материал Астана қаласы ішкі істер департаментінің жол полициясы басқармасына жіберілді. Өз тарапымнан компания өкілдерімен автобус жүргізушісі науқасқа екі мәрте барып кешірім сұрағанымызды айталамын. Тергеу амалдардың қорытынсы бойынша автопарк қызметкеріне қатысты тиісті шара қолданылады. Дегенмен Әлия Қадырованың айтуынша қоғамдық көлік жүргізушісі мен жолаушыларды тасымалдайтын мекеме өкілдері кешірім сұрап келмек түгілі, телефонмен де хабарласпаған. Қалай болғанда да заңның аты заң, жауаптылар жауапсыздығы үшін міндетті түрде жауап беру керек. Законом предусмотрено, что все перевозчики. Заң бойынша кез келген жолаушы тасымалмен айналысатын компания жолаушыларды сақтандырады. Егер де оқыс оқиға орын алып, жолаушы немесе оның мүлкі зардап шексе, онда толық көлемде өтелуі тиіс. Оның бір бөлігін белгіленген лимит бойынша сақтандыру компаниясы қайтарады. Немесе жәбірленуші шығынды жолаушы тасымалмен айналысатын компаниядан толық өндіріп ала алады. Бұл таяқтың бір ұшы ғана екен бақсақ. Компания қызметкерлері Әлия Қадырова зардап шеккен нөмірі 48-ші бағыттағы автобус жүргізушісі жұмыстан шығарылды дейді. Ол заңдылық әрине. Бірақ жүзін жасырса дағы жүргізушінің өзі әлі де автобус жүргізетінін жасырмады. Кеше шықтым, кеше бірақ машинам бұзып тағы жамай қалдым. Маршрутта иә, арасында шығып жүрмін. 48-де ма, басқа? Жоқ, басқа маршрут. Сол бір паркте ғой бірақ. Қайсына жібереді, соған барамыз ғой біз. Айтқандай, оқыс оқиғадан кейін тәртіп сақшылары бұл дерекке қатысты хаттама толтырып, Абзал Қалдыбаевтың жүргізуші куәлігін алып қойған, орнына уақытша құжат берген көрінеді. Сонда жүргізуші қоғамдық көліктің тізгініне құжатсыз отырып, қала көшелерінде әлі де ызғытып жүрген ғой. Қазіргі таңда бұл іске қатысты ішкі істер департаментінде әкімшілік іс қозғалып, бірқатар сараптамалар да тағайындалыпты. Әліптің артын бағатын боламыз. Азық түлік бағасы аспандап тұр. Әсіресе, әлеуметтік маңызды тауарлар қымбаттаған. Бәлкім, қымбаттаған дегеннен көрі қымбаттатқан десек дұрыс шығар. Сонда қалай? Алып сатарлардың араны, бағаны басқарушылардың батылдығынан басымырақ болғаны ма? Әріптесім Бірлік Нұрмашевтың зерттеуі. Күнделікті тұрмыста тұтынатын өнімдердің бағасы өзгеріске ұшырап, халықтың қалтасына салмақ салып жатыр. Жалпы халық азық-түлік бағасының қымбаттауына наразы. Негізі 1000 теңге деген біршама қажетіңе жарататын ақша, ал бүгінде базар дүкендерінің бірінен бір күндік азық-түлікті осы 1000 теңгеге сатып алуға бола ма? Жауабын бірге білейік. Қанша? Томат 470, 750. Мынау 750. Лепешка қаншада? 150 ма, 150. Қандай екен? Қанша?
Қазір дүкеннен сатып алғанымыз 1000 теңгелік тауар, яғни 2 нан, 1 макарон және 1 томат. Бұл қынжылтатыны қара суға қайнатып шерас. Ал егер де күніне дәмді тағам жасағыңыз келсе, орташа есеппен күніне 4-5 мың теңге кетеді екен. Күніне 3 мың, 5 мың солай кетеді. Жанармай түссе, түсу мүмкін. Потому что бәрі не ғой? Алыс жерден келетіндері бар, транспорттар болады ғой. Осылайша халық азық-түлік бағасының қымбаттауын тікелей жанармаймен байланыстырып отыр. Бекер емес, себебі елімізде бензин бағасы 5,5%-ға көтерілген. Егер Ресейде, мысалы, бензинге баға көтерілмесе, осындай деңгейде 150-155 баға сақталатын болады. Бензин бағасының өсуі азық-түліктерге кесірін тигізгені сөзсіз. Мәселен, жыл басынан бері азық-түлік бағасы 3,1%-ға өскен. Сәйкесінше, қарапайым халықтың қалтасы қымбатшылықты көтермей тұр. Пенсиямыз жетпейді, 40 мың аламын. Енді көпшілікпен көреміз де, бірақ аламыз сонда да енді. Қазақтар білесің ғой, ет керек бірінші өшеді, ет қымбаттап кетті. Иә, халқымыз ет дәмділігін қойса, мен ұрлығымды қояр едім деп етке деген ерекше ілтипатын көрсеткен. Шынымен, етке келгенде қалтадағы қаржыға қарауыл болу қиын. Еліміздің кей өңірлерінде сиыр еті 1600, ал қазық артасы мен жалжаясы бар жылқы еті 1800 теңгеге дейін қымбаттаған. Бағаның өсуіне экономист маман былай деп жауап берді. Тікелей өндірушілер жаңағы малды бағушылар. Олар өздерінің өнімін әкеліп делдалдарға сатады. Делдалдар олардан арзанға сатып алады, ал бізге үстінен үстеме қосып сатады. Соңғы кездері ет, он өнімдерінен басқа картоптың да бағасы қымбаттаған. Мәселен, Астана қаласында ең арзаны 110-120 теңгеден саудаланып жатыр. Қаншадан қарасаш 120 мың? 120-дан барды. Не қымбаттап кеткені, бұрындай мұндай емес еді ғой. Қаран, әлі одан қымбаттай. Одан да қымбаттай. 160 болады. Иә, құлағыңыз қалт естімеді. 150-160 теңгеге дейін қымбаттайды деп нық сеніммен айтып отыр саудагер. Жалпы халық қыс мезгіліне әзірлікті жуанның арықтап, арықтың үзілер кезі деп топшалайтын. Бірақ та картоп жинайтын науқанда басқа емес картоп бағасы өседі деп кім ойлаған? Бүгінгі қымбаттау ертең бұдан да күрделі жағдайға келуі мүмкін. Мысалы, сол картоптың өзін алайық. Картопты қазір жинап жатқан уақытында оның қымбаттауы ақылға сыйымсыз. Статистика комитетінің деректерін келтірсек, азық-түлік тауарларының бағасы өткен жылдың 42-мен салыстырғанда орта есеппен 7,8%-ға көтерілді. Сүт 184, жұмыртқаның 10 данасы 212, қант 226 теңге. Сондай-ақ, ет өнімдері бағасы 11,4%-ға өскен. Ал бағаның экономикадағы бір өзінің қасиеті. Бір көтеріліп алса, ол түспейді. Бұл жерде ойластырылған да саясат болуы мүмкін. Қысқасы, барымызды бағамдап, жоғымызды түгендейтін уақыт сынына жеткен бүгінімізде, бұл қымбатшылық бізге тек үнемдеуді үйретіп жатыр. Халық, аумалы төкпелі заманда орын алған ауытқулар алдағы уақытта оң шешімін табады деген сенімде. Біз әлеуметтік тұрмыстық келеңсіздіктерді барынша назарда ұстаймыз. Ол үшін әрине өз көмегіңіз қажет. Қолыңыздағы смартфон арқылы оқиға орнынан шағын репортаж жазып, жіберуіңізге болады. Ал біз оны ары қарай зерттеп таразылаймыз. Бүгінгі халықтық тілші басындағы базынасын айтып, мынадай бейне жазба жіберіпті. Мен өзім басында өтіп жатқан жағдай жайлы сіздерге бір қысқаша айта кетсем деп едім. 2016 ноябрінде Қызылордада жолымнан ісік алдырған болатын, соның кесірінен мен қазіргі таңда бір жылдың көлемі болды катетерге түсіп қалдым. Алматы, Астана, сол жақтағы ауруханаларға, дәрігерлерге көріндім, ешкімнен несінен нәтиже жоқ. Қызылордадағы жасаған врачтарға барсам, біз ары қарай жауап бермейміз дейді. Егер тұрмысыңызға селкеу түсірген, кедергі келтірген, шектен шыққан әлеуметтік мәселелер болса, 8-707-403-24-24 нөміріне хабарласыңыз. Барамыз, зерттейміз, анығына жетеміз. Сізді мазалаған кез келген мәселе біздің назарда.